Қайырлы күн достар. Бүгін картоппен жасалынатын құймақ жасаймыз. Ол үшін бізге сүт, жұмыртқа, сұйық май, ас содасы, тұз, қант, ұн және картоп керек болады. Картопты алдын ала аршып, ең кішкентай теркадан өткіземіз. Картопымыз дайын. Енді үстіне жұмыртқамызды жарып, бүкіл қоспаларды қосып, жақсылап араластырамыз. Ұнды міндетті түрде еліктен өткіземіз. Ақырында сұйық майымызды құйып, жақсылап араластырамыз. Массамыз осындай болу қажет. Табамызды әбден қыздырып, массамызды құя отырып, барлығын пісіріп аламыз. Құймақтарымыз дайын болды. Барлықтарыңызға ас болсын.